Kazakistan'ın Almaty oblası Alagöl ауданында дүниеге келдім. Бұл қазақ-жоңғар соғысы болған жер. Өңірімізде 7 өзен болғандықтан біздің жеріміз Жетісу деп те аталады. Мен бір жағы Алагөл, бір жағы Тентек өзенінің жағасында туып өстім. Міне сондай табиғаты керемет. Әсем, сондай тамаша жерде болғандықтан мен содан сурет өнеріне, жалпы бейнелеу өнеріне шабыталдым. Бала кезімнен сурет салуға тырысатынмын, өте қызығатынмын. Осы тамаша табиғатта сурет салғанымды ұнатамын. Менің өзімнің әкем, аға, ұста болған кісі. Ол кісі суретші десек те болады, өте дарынды болатын. Қолөнермен қатар қамшы, терім бұйымдарын жасауға өсіп болған. Мен сонымен қатар менің қызым да сурет өнеріне қызығушылық өте бала кезінен танытты. Ол да жақсы сурет салады. Орта мектепті бітірген соң өмірім Алматыда басталды. Алматы университетінің бейнелеу өнері және графика факультетінде оқыдым. Мен Алматыдан 200 шақырым жерде Алматы облысының орталығы Талдықорған қаласында тұрамын қазіргі таңда. Мен тұратын жер мәдени көркемдік жағынан шырайлы десек болады. Біріншіден табиғаты да өте әдемі. Бізде өзендер, көлдер, таулар және көптеген жасыл жеміс ағаштары бар. Жалпы экологиялық таза жерде тұрамын. Менің санам осындай тамаша жерде болғанда адамның ішкі жан дүниесі сұлулықпен, сымбаттылықпен қатар эстетикалық ләззат сезінуге де жол ашады. Ол өнерге деген құштарлығымен таң қалдырады. Жалпы мен сұлулықты жақсы көремін. Бұл өнер болсын, құрылыс болсын, басқа да сұлу дүниелер болсын, ол маған жақын. Ол мені жүрегіме тартатын болса, мен ол жерде кез келген нәрсені үйреніп сурет сала аламын. Студент кезімнен сурет салып көрмелерге қатысып келемін. Құдайға шүкір, Қытайда 25 халықаралық көрмеге қатыстым. Түркия мен Израильде өнер сапарларым болды. Мұның бәрі менің шығармашылымды көтеруге көмектесті десем болады. Менің өмірімде кескіндеменің рөлі өте жоғары, тіпті тікелей қатысты десем де болады. Мен сурет салғанды ғана емес, жалпы өнерді жақсы көремін. Мысалы, мен ешқашан жеткілікті түрде өстім. Мен бір жерде осындай нәрсеге қол жеткіздім. Маған одан артық үйренудің қажеті жоқ деп айтпаймын. Мен кішкентай баладан да үйренемін. Мысалы, құрылысшыдан металл балқытуды үйреніп жатырмын. Пышақ, балта, сақина, білезік жасауға қызығамын. Қарап үйренуге ұялмаймын. Өткені қанша өмір сүрсең де оқуды тоқтатпа дейді. Өмірдің өзі үйретеді. Біз әр уақытта жаңа нәрсені көріп үйренеміз. Мен реалист суретшімін. Өздеріңіз білесіздер, реализм стилі әлемдік бейнелеу өнерінің қайнар бұлағы. Кеңес одағы кезінде мектебімізде реалистік білім өте күшті болатын. Ресейде, Украинада, Белоруссияда, Қазақстанда, Қырғызстанда, Өзбекстанда, Түркменстанда, Тәжікстанда реализм стилін өте дамығаны сондықтан. Европада керісінше өнер жалпы реализмнен ауытқып, сюрреализм бағытына көбірек дамыған. Бейнелеу өнерінің негізі реализм. Ренессанс сияқты европалық стилде реализмнен де басталды. Содан кейін олар өз ресурстарын жоғалтып алды, енді олар материалдық емес болып қалды. Заманауи технологиясының дамуы мен жаһандану үрдісіне байланысты заманауи өнерге деген көзқарас та өзгерді. Қазір өнерді негізінен компьютерлер шығарса, суреттер арнайы принтерлерде шығарылады. Адам қолымен жасалған картиналар, рухтар мен қиялдар бүгінде түкке тұрғысыз. Дегенмен реализмге қайта оралу процесі жалғасуда. Қазір Қытайда реализм стилі өте күшті оқытылады. Бізді де сабақ беруге шақырады. Сондықтан маған құрметті профессор атағы берілді. Мен сурет салған кезде маған әдетте қоршаған орта әсер етеді. Сыртқа шығып, табиғатпен әңгімелескенде мен кенетте табиғаттың сұлулығын бейнелеймін. Және осы сурет арқылы көңіл күйімді өмірге, өнерге, мәдениетке, туған жерге деген сағынышымды білдіремін.
Әр кімнің туған жері өзіне ыстық. Менің тәуелсіз отаным, ғажайып мемлекетім, әсем табиғатым бар. Осының бәрі сурет салу барысында маған әсер етеді. Мен бүгін салатын картинамда түрік әлемі туралы абстракция жасағым келеді. Деде Қорқыттың қобызы ұлы дала сазы деп аталады. Ол оның атасы, сондықтан мен де Деде Қорқыттың қобызын салғым келеді. Бұл келешекте түрік әлемінің тарихында қалатын сурет болады деп ойлаймын. Абстракты жұмыстарда өте ашық түстерді таңдаймын. Мен барлық дерлік түстерді қолданамын. Түстерді араласу арқылы композиция жасаймын. Мысалы, мен табиғатты суреттесем, табиғаттың өз бояулары бар. Мысалы, қарағайлы жасыл түске боя алмайсыз. Себебі оның құрамында тым көп түстер бар. Ол реализм стилінде салынғандықтан, бұл түстерді араласу арқылы шынайы түстерді жасаймыз. Ал қазір абстракцияда кесінші ол сәл басқаша. Өйткені біз адам көзі көретін түстерді пайдаланамыз. Олар негізінен ашық түстер. Жұмысты көргенде көзге түседі. Шығарма көз тартатын ашық түстермен ұсынылса, адам көңіл күйіне әсер етеді. Қараңғы қара түстерді қолданғанда адам психологиясына кері әсер етіп, көңіл күйі бұзылуы мүмкін. Сондықтан келу үшін көңіл күйі жақсы болуы керек. Ermukan Junis Khan, Kazakistan'ın Almaty kentine bağlı Alakol ilçesinde 1964'te doğdu. Almaty Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Grafik Fakültesinden mezun olduktan sonra profesyonel ressamlığa başladı. Realist tarzda eserler üreten sanatçı, Çin'de verdiği çok sayıda eğitimden dolayı bu ülkenin Fahri Doktora unvanını aldı. Sanatçı Ermukan Junis Khan'ın eserleri dünyanın çok sayıda ülkesinde sergilendi. Türkiye, Rusya, Çin, Almanya, İngiltere, Kore ve İsrail'deki müzelerde ve özel koleksiyonlarda tabloları bulunan Ermukan Junis Khan, Çin ve Rusya'da resim sanatına katkılarından dolayı Fahri Doktora unvanı aldı. Sanatçı Almaty'da milletvekili olarak görev yapmanın yanı sıra resim çalışmalarına da devam ediyor.